Все по-братски, ты сможешь, брат! Ты сможешь! Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен Зефрикс және де менің қасымда Ерх. Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Иә, достар, бүгін біздер деген Ероха екеуміз Жапканың заданиясын орындайтын боламыз. Жапка бізге мынандай задание қойды. Так, ребят, меня попросили Ерока, Зефри скинуть им челлендж. Собственно, я им буду кидать сейчас челлендж, поэтому, ребят, подпишитесь сначала на них, на Ероку и на Зефрикса. Вот, какой же челлендж можно им кинуть? Какой-нибудь интересный, необычный, чтобы они страдали. Вы можете убивать... Короче, вы идете в рейтинг против отрядов. То есть вы вдвоем идете в рейтинг против отрядов. И вы можете использовать только оружие, которое использует АВМ-патроны. То есть это стенка-ломалка, М82B, по-моему, называется, коряк и АВМ. Вроде все. Поэтому удачи вам, можете использовать два этих оружия и, собственно, занимать топ. Вам нужно топ-1 обязательно занять. Если этого не будет, собственно, ну, ребят, ну какой из вас челлендж. Поэтому страдайте, удачи вам. С вас там лайки, подписки, короче, удачи вам. Ема, достар, мындай тапсырманы Ероха екеумізге берді. Ероха, біз бұны орындай аламыз ба екен, а? Сен ойынша орындай аламыз ба? Слишком қиын задание. Достар, осы видеоны біз, яғни заданияны орындасақ, осы видеоға біздің еңбегіміз үшін давайте тегін лайктарыңызды басып кетіңіздер. Және де менің досым Ероханың каналы төменде, яғни описанияда болады. Тіркелуді ұмытпаңыздар. Көк зонаға қарай түсші, көк зона, көк зона. Короче, достар, менің дауысым қазір естілмей тұруы мүмкін. Бірақ қазір біз Жапканың заданиясын орындауға Ероха екеуміз аттандық. Против отряд. Көреміз. Все, түстік. Кеттік, брат, жүгір. Артымыздан отряд жүр. Қаш, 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 қаш. Ей, алуға болмайды екен ғой, ойбай. Вообще алма, тек бізде АВМ-мен ойлаңыздар. Против отряд АВМ-мен. Мен өмірімде вообще АВМ-мен ойнап көрмегенмін. Бірақ та енді более маған қарағанда Ероха жақсы ойнайды. Еба, екі бекті жатыр, Зеф. Бля, запрещено, брат. Запрещено. Так. Коряк, все. Бірақ анандай жоқ қасқан. Еба, доқ соғып жатыр болмайды. Мына қол, мына біз мынаны біз дейтін өте аламыз екен, е? Чё-то өз-өзіме сенбей тұрмын ше. Хотя барет тауып алу керек, бір барет. Хотя АВМ жоқ. Хотя бы демейсің ғой, оған Аллаға шүкір дейсің ғой. Так. Достар, енді осы видеоға лайкты басып отырайық енді. Енді сіздер үшін бұның бәрі. Біз әлі АВМ-ді алып топырақ алатын боламыз. Сәлден кейін құтқар, құтқар, құтқар деп ше. 5 минуттан кейін. Бір корягыңды бөлшеші. Мен екілеу атам ғой, брат. Сенде жоқ па не, тым? Тұрам ба, Зефрикс, Зефрикс деп тұрам ба мен? Сондай бірдеңе, брат. Жақсы мә, брат. Сенен аяғымды ит жесін. Еще дулашымен берген ба? Молодец, молодец. Е, басына дулашы болды. Енді Жапкадан ештеңе алмаспын. Енді задание алмаспын Жапкадан. Сол. Бля, қып қиын задание ғой мынау деген. Еще бірінші мен. Еще корректно басын атсаң өлмейді ғой. Бля, солай ма не? Короче, андай да, короче, бір ретте 197 ма тиетін болды әйтеуір. Корректно. Корректпен біз өлтіре алмаймыз, конкретно айтайын ше. Анау түсіреміз деп шегіп кететін шығармыз ка. Қалды, ура! Наконец-то! 18 адам. Бізде жүргенде еще адам азаяды, сосын қайтып жақ тауып топырақ кетіп жүрмей. Армандар орындалады. Мақсатың айқын болса. Адам, адам десең. Мен айтам. Шошма, бауыр, шошма. О, коряк! Ой, бля, М60 деген ғой. Болса да андай АВМ-ді қай жерде жатқанын көре аласың. Сол болмай тұр осы. Хотя бы сарысы да жоқ қой, коряктың ше. По идее, алып тастаймыз ше екеуміз ше, АВМ. Рейтинг қой, че классика болып тұрмасыншы. Картаны ашып жіберші. Ашып жібердім, рейтинг екен. Кеттік. Бізді төртеу өліп шапқаны бір корякпен не істейді екен? Ода хотя бы. А? Болса нормально, ода хотя бы. Иә, нормально, оны алып тастауға болады, по идее. Шанс көп қой. Жапка, иә, құрбақа, иә. Эльдардың родной деп прикол істеп кетіп қой, баяғыда. Айта ол түсінбейді кімсің сөзіңіз. Сол ғой, жапка. Бір переводтап беріп, та не қылып жүрміз. Ешкім переводтамаңдар, түсіндіңдер ма? Шыққаннан кейін А группада исключил из беседы Ероха из комната беретінден ба? Иә. Енді бұлар комната алмайды деп. Ойбай! Бәләш, құрып жүрген кезде одан сен құрттыңдар ғой. Дубль 2 отырамыз қазір, дубль 2 деп. Бля, болмаса екен олай. АВМ демеймін, АВМ демеймін. Хотя бы коряк табыш, коряк. Жоқ, коряк, жоқ, говно. Саған АВМ, саған коряк бермегенде вообще сен құрайын деп тұр екенсің ғой, дымсыз ше. Ама көк зонаны еле дұрыс лутать етпедік қой біз. Ема, уже адамдар азайып жатыр, ура. Рас несі бізге киллер жасау керек қой. Топ один деп айтты ғой, бізге. Бастысы соны алсақ болды. Килл демеді, иә? Ар жағы, иә, ар жағы. АВМ дегенді естідім, топ 1 дегенді естідім. Вот именно килл дегенді естімеппін да, мен. Так. Әншейін АВМ-нан көп зат жоқ еді ғой. Сол, АВМ бүйтіп кетіп қалатын еді ғой. Кімге керек дейсің ғой, шеше алмай. Кімге керек деп. Бля, мен Роналдуны қосқым келмей тұр ше қазір бар ғой. Адам ат шығатын сияқты десең. Сол, соған ғана тығылатын сияқты болып тұрмын. Бля, мынау дейтін ынтықтағы аирдроп екен ғой. АВМ болса екен, АВМ болса екен, АВМ болса екен, АВМ. Қай жерде? Адам, адам. Жақта жүр. Кетіп бара жатыр. Бірге атамыз, короче, ше денесіне. Ой, бля, ұзын дробаш қойшы. Алып кете бермеш, білем сені жақсы көремін. Ау? Боттар мынау, брат. Боттар. Таза боттар. Боттар шлем киіп алған бастарына. Елдер неғып жүр? Рейтинг ойнамайтын. 59-дан. 159? 59. Ема, қанша адам өлген. Мынаның ішінде АВМ болатын шығар енді. Астыда жүр. Құлама, құлама, құлама. 123 ағаштың артындағы. АВМ жоқ. Беріп аттым. Жетондікі, брат, прикинь. Бля, брат. Мына 63, 63 бердім, мынау өлмейді вообще. Сезбейді ғой мынау оқты. 68 оқ, прямо. 63 бердім. Құлаттым, брат. Мен жақта дос кел маған қарай. Рашидинский екеуміз екі корякпен. Жүр, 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 жүр. Бірақ құлап қалмашы, брат, сен. Әне. Иә. Осыны құлаттым дедім ба? Мына түсті, брат. Түсті мынау, брат. Скорость Өлді. Бә, саман соң. Патронды аз. Анада коряк болуы мүмкін, ана неде. Ана жетонында не бар, көрші? Вперед, Цефрикс, жетон жоқ, бля, мен ашуым керек, қалдыруым керек соны. Мен жетонын қарамадым да қойшы. Топ один дейсіңдер ме, ей? Қазір аласың, бауырлар. Тоқтатыңдар мына худты. Атып жатыр, АВМ. Ема, отряд ғой, ей! Отрядке мынау еще как. Приемок, басына бердім. Давить етіп тасташы. Бля, оға аппаз қалып тұрады. Хорош. Брат, тең көрсетеміз да? Еще артына. Брат, артыңнан кел. Брат, махать етейікші. Махай! Бауырлар, бауырлар, қазақ бауырлар, қазақ бауырлар. Ойбаш! Бәріміз қазақтың қара домалақ болатынбыз ғой, не болды десей. Құламаз ев, брат, кетті міне, өзің құлайсың ғой. Ой, бәлі, оймен біреу перді ғой басымнан. Корректті оқтап болмайды ғой, бля. Қазақ бауырлар, қазақ бауырлар. Келді ай. Брат, мен құладым. Мынаны құлатамыз, брат. Алпыс сегізді өлтірші. Брат! Қорқамас! Тұр, тұр, тұр. Че, брат. Көтер, бауырым. Басқа кір, мен көтер. Мен көтер, көтерер, көтерер, брат. Смело көтерер. Тұрамыз да бірге атамыз. Все по-братски, ты сводишь, брат! Ты сводишь! Чё там, Бірінші каткіден! Бірінші каткіден, достар! Офиг! Ема, мынау дейтін кез, мынау патолог енді, достар, мынау патолог, ема. Офигеть, достар, Ероханың каналы описанияда болады. Осымен осы видео аяқталды. Сіздермен бірге болған мен Зефрик және де Ероха. Пока-пока. Чао, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Офигеть.